В любой другой лиге очень сложно представить, чтобы боец 10-5 дрался против дебютанта, но это Lush Pride, здесь возможно абсолютно все. И если Хатаев, раз принимает такой поединок, значит, этот парень уверен в себе. Я, енді Расул Бүгінжеңіске жетіп жатсаршыны менде бір. Мәлімдеме жасай, ММА әлеміне, е? Өте жинақы, кеңістікті бер. Оу, жақсы жабалмасы үлгерді. Әзірше Қадырхан екінші нөмірмен жұдырықтасы жөн көрген екен. Енді Хатаевтың күрескен сәтін күтеміз біз ең алдымен. Стилі күреспен тығыз байланысты дедік қой. О, джахса. Неплохо здесь отработал Кодирхон. Ну и Расул был также на чеку. Не пропустил удар. Қарсыласының тәжірибелі екенін біле. Хатаев соңғы рамысына қараш. Дебютант бола тұра. Қысымға алды қазір. Да, взял инициативу в свои руки. Делает все правильно Расул. Бірақ бұған енді матайрап қалмай. Бұлғандай соқ. Төбеден бір қоймақшы болды ма, ғани? Жақсы, қолдары ауыр Қадырхан. Сондықтан барлық соққыларынан қорғануға тырысады әрине. Расул. Алдында тұрған жігіттің мүмкіншіліктерін жақсы біледі. Міне, тағы да. Алыстан жасалынған шабуыл. Бір-бірін аңдумен болуды әзір. Кадирхон очень странно, сам не прижимает, не атакует, хотя вот все-таки антропометрия не на его стороне, поэтому необходимо, мне кажется, больше работать первым номером. Енді біраз тәжірибе жинақтаған жігіт, сондықтан қазір бір жоспар бар сияқты бұл жігіттің. Ығыстыра бастады. Енді Хатаевтан шыны керек. Здесь здорово подловил. Өтті. Позже логика. Выстрелил справа. Выбросил удар Кодирхон. Ғаниев білет, қазір Расулдың күрескен тұлған сәтін ұстап алмақшы. Енді-енді түсініп отырмын. Сол себепті көрдім, өзі қатты шабуылдамайды, мұқият. Кеудеге жасалынған соққыдан бірден. Плюс, возможно, считает, что дебютант не готов к длинной дистанции поединка, если на то пойдет, если на то пошло. Ол да бар, әрине. Бұл жекпе-жекте тәжірибенің маңыздылығы өте зор. Хатаевты бізде түсініп отырмыз. Міне, көрдің бе? Оң қолмен соққыны, ауыр соққыны дайындап отыр. Да, затягивает на свою удобную дистанцию. Тамаша. Бір аяқтан ұстау. Просто прокинул. Хатаев позицияны жақсартады қазір ең алдымен. Здесь главное не торопиться и не суетиться, наносить удары. Можно здесь растянуть необходимо. Пошли локти. Вход от Расула Хатаева. Да, необходимо просто бить, мне кажется, наносить удары. Демонстрировать активность. Забрать концовку первого раунда. Ну и хотя бы раунд забрать. Пошел добивать Расулу. Стал керек, позицияны ұстап қалуға тырысу керек. Потерял, к сожалению, позицию Расул Хатай. Иә, бірақ өте жинақы мойындалды, бірақ мойыннан алудың әзірше қажеті жоқ сияқты. Хатаев соққы жаудырудың амалын іздеу керек. Ой, жақсы. Ой, сақ болу керек. Так, здесь коленями аккуратно необходимо быть. Шығарма, шығармау керек тордан. Ал енді Ғаниев жауап қайтарады. Минута до окончания первого раунда остается. Хатаевка көп мүмкіншілік беріп қойған түсініп отыр. Ғаниев қазір оң қолмен оң қол ауыр екенін түсініп отырмыз. Міне көрді. Ала жүгірді жұмырдығы. Шаршай бастады ма Ғаниев? Тәжірибесі көп бола тұрып айттық. Толықтай үш раунд жұдырықтасқан аз. Пропустил справа здесь Кодирхон. Но его атаки уже стали читабельнее, если честно. Трусында ұстық бай адамдасында. Бірде оң аяқ, бірде сол аяқ алға. Хатаев. Хатаевтың сенімділігін айтсайшы, ашықтан ашық қазір. Соққы алмасуға кірісті.
Раундтың соңына қарай Ғаниевтің ауыр соққыларын тұқырмай қойған сияқты. И раунд подошел к концу. Хатаевтікі бұл раунд. Безусловно, да, здесь. Думаю, судьи должны именно отдать этот раунд в сторону Расула Хатаева. Қалай шаршаса да, бұл ауыр салмақ екенін ұмытпаңыздар, құрметті көрермен, шаршап тұрып-ақ зілдей бір қолмен барлығын аяқтап тастауы мүмкін. Ғаниевтің бұндай қасиеті бар. Сондықтан Хатаев жинақы болу керек. Хатаев енді кәсіпқой спортта өзін әлі көрсетіп үлгермеген жігіт, сондықтан бұл жігіттің мүмкіншіліктерін бағалау әзірше бізге қиын. Чинаха. Так, турбокс курс идет, да? О, Джакса. Разрез пытался Кадирхон выбросить этот. Левый оверхенд. Та же бельжик таким гордым. Кадирхан. Ой-ой-ой, халай жюрисал, да, Газар? Есть хиндекс с Жаком Гашахтка. Удастся ли перевести? У Расула Хатаева есть перевод. Корга требжит КСД. Шабуын соңына дейін. И пошли снова локти от Расула. Жалғастырады әрине қысым көрсетуді. Енді күрес, күрес кегенде басымдылық Расул Хатаевтың қолында болады деп күттік. Асауыр салмақта еркін күрестен, греблингтен спорт шебер деген. Маунтер қазывается Расул. Қылқындыру мүмкін? Жоқ. Қадырхан бұған жол берген жоқ. Расул да қатты бұны көздемеген сияқты. Граунд баунд от Хатаева. Шынтақтар кетіп жатыр. В пассивной защите находится. Рефери ескертуін беріп отыр әзірше. Ал Расулға бұл жерде үзіліс алмау керек. Шабуыл жалғастыру керек. Неужели пошел за ручный треугольник? Бір қызыл соққы жаудырудың орнына. Және стоп! Қолмен қылқындыру әдісі Расул Хатаев. Осылайша кәсіпқой өмірдегі сәтті дебют. Бұдан асқан тамаша дебют болады ма? 15 жекпе-жегі бар, иә? Білдей бір үлкен лиганың чемпионы қазір екі раундта Расул Хатаев шайнап тастады десе. Артық айтпаспын құрметті көрермен. Тамаша тартысты жекпе-жек. Расул Хатаев осылайша бүгін кәсіпқой емейдегі жолын сәтті бастап отыр. Расул Хатаев, Казахстан.